бүгін құрметті көрермендер, бүгінгі біздің табысқа жету деген айдарымызда Study Time ағылшын тілі орталығының студенті және Евразиялық ұлттық университетінің физика мамандығы бойынша мемлекеттік грантты ұтып алған жеңімпаз Жұбаева Жұлдыз. Қарсы алайық, Жұлдыз, қош келдіңіз біздің студияға. Жұлдыз, сізден сұрайын деп едім, осы 2016 жылы өміріңізде қандай өзгерістер болды? Қандай өзіңіздің жоспарларыңызды іске асырдыңыз? Қайырлы күн. Мейрамдарыңызбен. Рахмет. Енді 2016 жыл мен үшін өте өзгерістерге толы болды десек те болады. Себебі жылдың басында мен өзіме мақсат қойдым, магистратураға түсемін деп. Себебі бакалавр бөлімі қазіргі таңда аяқталмаған жоғары оқу болып табылады. Сондықтан талап етіледі магистратураның дипломы. Енді оған мақсат қойдым, сосын ең бірінші менде жоспар бойынша ағылшын тілі бойынша дайындықты бастау керек болды. Маған бұл өте басында қиынға соқты, себебі мен ағылшын тіліндегі деңгейім өте өзімнің көңілім толатындай болған жоқ, elementary болды менде басында. Енді осы олқылықта жұмыс істеу үшін мен көптеген Астана қаласы бойынша тіл орталықтарын іздедім, оларға талдау жасадым және бір өте қызық жайтпен сіздердің орталықтарыңызбен таныс болдым. Қалай? Ортақ достарым арқылы өте кездейсоқ түрде сіз өткізген бір күнде мың сөзді үйрену мастер-классына келдім. Ондағы сіздің жаңағы сабақты өткізу және де алға мақсат қою, сол арқылы нәтижеге жеткізу деген көздеріңізден, әрекеттеріңізден амбицияны көрдім. Рахмет. Сол маған қатты әсер етті. Бірақ оған қарамастан мен де әлі іздеу процесінде болдым. Хабарластым көп жерлерге, тіл орталықтарына, бірақ менің ойымды олар ойымнан шыққан жоқ. Сосын сіздердің сайттарыңызға кірдім. Сіздің қарапайым сайттарыңыздың өзі маған кәдімгідей өзімнің іздеп жүрген сұрақтарыма жауап берді. Нақты сұрақ қою үшін сіздерге хабарласып, осында келіп, жаңа бірінші алғашқы тегін сабаққа қатысып, маған өзімнің көңілімнен шығып осылай келдім сіздің орталықтарыңызға. Өте ұзақ талдау жасап сізге бір жағынан. Жұлдыз, мен білуімше сіздің балыңыз ағылшын тілінен бірінші этапта экзаменде 80 алдыңыз. Ал негізгі мамандығыңыздан 75 алыпсыз. Қалай осындай результатқа жеттіңіз? Мен осы тіл орталығында еңлік мұғаліммен бірге жұмыс жасадым. Суперинтенсив бағдарламасы бойынша келдім, пакеті бойынша. Тек деңгейімді ғана көтердім. Ал магистратураға дайындықты мен өзім жеке жүргізім, ешқандай неге қатыспай, бірақ осы тіл орталығының мастер-класстарына, осы именно дәл магистратураға арналған. Тағы сіздер өткізген тестерға қатысып, сол магистратурада болатын процесті өзім сезініп, солай өзім дайындалдым. Көрермендер, бізде ең қызығы Жұлдыз студентіміз, бізде магистратура пакеті бойынша дайындалған жоқ, бірақ грантты жеңіп алған. Бұл кісі дайындалғанда тек қана деңгейін көтерген, және тегін біздің ұйымдастырған тестерға келген. Сонда сіз өз күшіңізбен түстік деп те айтуға болады, біз сізге тек қана бағыт көрсеттік. Ал 2017-ге қойған мақсаттарыңыз қандай? Әрине енді бұны мен тоқтап қалмау керек. Магистратурада бір мүмкіндік бар, шетелге тағылымдамаға ұтып алу деген, шығу деген. Енді сол бойынша барынша жақсы дамыған, мысалы, Европа елдеріне шығу мақсатында бар. Оған әрине IELTS сертификаты керек. Енді соған жету үшін
сол IELTS сертификатын алу жолында жұмыс істеймін деп. Ең аз дегенде 6 балды көздеп отырмын. Иә, 2017-ге мақсат қойып отырсыз, иә? Сіз біз жұлдыз қазіргі таңда IELTS пакеті бойынша 2017-ге жазылып қойды. Енді ойлаймын, егер сізге сондай бірінші магистратураға түсу нәтижесін берсек, IELTS-қа да сізге дұрыстап нәтиже береміз. Бізге мақсат қойылып тұр 6-да 0, ойлаймын, біздің қолымыздан келеді деген, иә. Жұлдыз, экзамен барысында ең қиын секция сізге қандай болды? Маған ең қиыны listening бөлімі болды. Осы бөлім бойынша маған көбірек жұмыс істеу керек болды. Әрине, бұл жолда да сіздердің айтқан ақыл кеңесіңізбен бір мастер қаста болғанда сіз айтқан едіңіз. Неге сол емтиханға барған кезде жарты сағат бұрын жаңағы ағылшын native speaker-дің именно дәл сол кісінің сөйлеген миға қабылдап сол тілге енуге мүмкіндік береді деп ақыл кеңес айтқан едіңіз. Соны орындадым және ол маған көмектесті. Ойымдағыдай балды алдым. Осындай ақыл кеңесті тыңдаған студенттерге рахмет айтамын. Иә, міндетті түрде. Біздің осы 2017 жылға арналған магистранттарға бізде кітап шығайын деп жатыр. Соның ішінде осы техника да бар. Сіздермен бөлісіп қояйын. Егер тесттің барысында кірейін деп бірінші сізде аудирование болатын болса, 30 минут бұрын аудио бір тыңдаңыз. Ағылшын тілінде native speaker сөйлеген. Сол кезде сіздің мида тілді қабылдау процесі сақталып тұрады. Тест басталған барысында сіз бірден түсіне бастайсыз. Сол жұлдыздың соны қолдана білгеніне осындай жақсы балдар алған екенсіз, иә? Жұлдыз. Рахмет, Жұлдыз, осындай бізге сұхбат бергеніңізге. Сіз біздің 2017-те тапсырам деген магистратураға тапсырам деген студенттерімізге қандай ақыл кеңес берер едіңіз? Әрине, ең бірінші нақты мақсат қоя білу керек, жоспар жасау керек және сол бойынша еңбек ету керек. Себебі Абай атамыздың өзі айтып кеткен ғой, өзіңе сен өзіңді алып шығар, ақылың мен еңбегің екі жақтап деп. Қазіргі заманда білімді болып, ешкімді таңғалдырмайсың, ол сенен талап етіледі білікті маман болу. Сол үшін әрқашанда еңбектену процесінде болу керек. Және еңбектену процесінде соған көмектесетін жақсы орталықтар. Мысалы, өзімнің жағдайымда мен осы орталықты айтар едім. Study Time орталығын сізге үлкен рахмет айтамын. Сізге де рахмет осындай ақыл кеңеспен біздің студенттерімізбен бөліскеніңізге. Егер жұлдыздан мотивация алатын болсаңыздар, видеоға лайк басыңыздар және біздің каналға қосылыңыздар.